Астана іргесіндегі әскери бөлімде екінші дүниежүзілік соғыс ардагері, еліміздің тұңғыш қорғаныс министрі, халық қаһарманы Сағадат Нұрмағамбетовті еске алу кеші өтті. Жиын барысында ел ағасы жайында естелік әңгімелер айтылып, отан алдындағы борышын өтеп жүрген жауынгерлерге алғыс хаттар мен Сағадат Нұрмағамбетов атындағы төсбелгі тарту етілді. Сарбаздар әскери біліктіліктерін көрсетіп, келушілер назарына қоян-қолтық ұрыс әдістерін ұсынды. Еске алу кешінің соңы жауынгерлердің мерекелік саптық жүрісімен түйінделді. Бүгінгі мынау марапатталған медал ол кісінің мәңгілік тарихын, ол кісінің отанның патриоттығын осы жастар білу керек, жастар сыйлау керек. Меніңше осы бүгінгі жиын өте керек, болашақты жастарға керек. Қазір әскер сабына призыв басталып жатыр. Оның бәрі де Нұрсұлтан Әбішевтің ұранымен, указымен келіп жатыр, бірақ соның төрінде біздің Сағадат Қожахметов. Біз сонда болу керек. Сол кісіні отан сүю керек, сондай әфісі профессионал болу керек.